бұл азық түлік пен киім кешектер су тасқынынан зардап шеккен қарағандылықтарға арналған 17 ші сәуірде әлеуметтік желілер арқылы бастауылған бұл акцияға қамқоршылық қайырымдылық қоры мұрындық болды сол күннен бері бүгінгі дейін қала тұрғындары мен жергілікті кәсіпкерлер өз шама шарқтарына қарай материалдық көмек жинаған көмекке қажет заттар жиналған гипермаркетте қол ұшын созған ал келген киім кешектер жіті іріктеліп қана жөнелтілді қарағандағы су тасқынына байланысты көмек беріп жатырмыз осыны бастаған біздің қамқоршылық қоры осы шараға ақтөбелік кәсіпкерлердің өзінің көмегін беріп жатыр сіздерге көп көп рахмет құрылғанына 15 жыл болған бұл қордың есебі бойынша он күн ішінде жиналған киім кешектердің жалпы саны жиырма 27 дана 1 миллион жетпіс мың теңгенің азық түлігі бар сонымен қатар екі жүз сексен теңгеге жүк көлігі жалданған еске сала кетейік осы айдың басында қарағандыда су тасып он бес мыңнан астам адам үйлерін тастап шығуға мәжбүр болды қазақстанның әр өңірінен кеншілер аймағына жаппай жәрдем берілуде ақтөбеде жүкті жұмыла көтеруге атсалысты ал бүгін қарағандыға жол тартқан көлік гуманитарлық көмекті бір тәуліктен кейін межелі жеріне жеткізуі тиіс алтынбек Жасылан жұбай тәулік